Төтенше жағдайлар министрлігі қауіпсіздік ережесін мүлтіксіз орындап, қалтқысыз сақтайтын кәсіпкерлерге тексеріс жүргізбейді. Алдағы уақытта біз шағын бизнес субъектілерін тексеруден бас тартуды жоспарлап отырмыз. Әрине, егер олар алдын ала жүргізген тексеріс нәтижелері бойынша қойылған талаптарға сай жұмыс жүргізетін болса, деді төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко бүгін парламент мәжілісінде өткен үкімет сағатында. Естеріңізде болса, елбасы шағын және орта бизнес субъектілеріне, жалпы кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан жүргізілетін ретсіз тексерістерді азайтуды тапсырғаны белгілі. Осыған орай министрлік тиісті шараларды қолға алатынын мәлімдеп отыр. Сондай-ақ ендігі ретте Каспийде теңіз апатты құтқару жасағы құрылатынын жеткізген министр бұл теңіздегі алғашқы құрылым болатынын атап өтті.